Тек қана наурыз айында Ресей Украинаның 12 елді мекенін босаттық деп мәлімдеді. Ресми түрде босаттық деп отырғаны әрине фашизм мен нацистерден. Бұл Ресейдің пропагандасы, билігінің айтатын сөзі. Бірақ босатқан түгі де жоқ. Украина керісінше жауап берді. Біз жерімізді қайтарып жатырмыз деп. Яғни бұл Ресейдің кезекті өтірігі. Және 12 сәуірде күні Ресей Украина арасындағы соғыста өте маңызды рөл атқаруы тиіс. Мажарстанда сайлау өтеді. Орбан немесе Орбанның қарсыласы сайлауға түспек. Қарсыласы дәл осы Орбанның қарсыласы көбінесе Ресейге қарсы позиция ұстанады. Сонысымен де Украина үшін өте құнды. Және Иранның Ормұз бұғазына қатысты әлемдік шиеленіс қазір арта түсті. Армысыздар ағайын, сәлем достар, есімім Аида Қыдырбай, мен Украинадағы және Украина-Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы жаңалықтарды және әлемдік жаңалықтарды осы арнамда қазақ тілінде, ана тілінде Европадан айтып жүрген қазақ тілшісінің бірімін. Сондықтан арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды, өйткені дәл сіздердің жазбаларыңыз, қолдауларыңыз осы арнаның алға қарай жылжуына көп септігін тигізіп жүр. Олай болса кеттік. Біріншіден Ресейдің мәлімдемесіне қатысты жасайын. Ресейдің ресми мәлімдемесі бойынша олар тек осы наурыздың басынан бері Украинаның 12 елді мекенін босатқан. Босаттық деп айтып отырған әрине сол баяғы фашистерден, нацистерден, режимнен. Бірақ Украинада ешқандай режим жоқ. Мен оны сол жерде, сол елде тұрған азамат ретінде анық айтамын. Керісінше Украина қазір қасықтай қанын тігіп жүріп, өзінің жері үшін, өзінің ел үшін, өзінің жерін қорғау үшін әрине қимылдап жатқан осындай ел, қимылдап жатқан деп айтып тұрғаным тегін емес. Өйткені бәрібір де Ресейден 33 есе кішкентай ел, 150 миллион мұнай өндіріп бай, дәл Ресей сияқты шіріген бай ел емес. Сондықтан өзінің тәуелсіздік үшін, егемендік үшін әрине өзінің әскерлеріне дәл қазір Украинаның кепілдігіне, Украинаның тәуелсіздігіне кім жауап береді десе, әрине ол әскерлер. Сол әскерлердің мәліметі бойынша әрине қазіргі күні Ресей жариялап отырғандай ешқандай да наурыздың басынан бері ешқандай да үлкен елді мекенді алмаған. Керісінше қазір Ресейдің Украинаға кіруі тежеді. Өйткені Зеленский бастаған Украинаның билігі Европадан да, ақш-тан да кезекті қаруды қолға алды. Сондықтан олардың қазір Ресейдің қаруына төтеп беретін жайы бар. Ал енді 12 сәуірде Венгрия, яғни Мажарстанда сайлау өтеді. Қазіргі күні сайлау кампаниялары басталды. Орбан, осы талай жылдан бері тақта отырған Орбанның қарсыласы жеңуі мүмкін бе, мүмкін емес пе, енді оны 12 сәуірде көреміз. Өйткені білесіздер, Венгрияның билігі Украинаға өте қарсы тұратын Европадағы мемлекеттердің бірі. Қандай да көмек, мысалы қару Венгрияның территориясынан өтуіне ол толық тыйым салған. Және Европарламентке бағынады әрине Венгрия. Олар мысалы украиналық босқындарға да көмектеседі, қаржы да береді. Дей тұрғанмен де жаңағы сыртқы істер министрлігі болсын, билігі Орбан, Путиннің ескі досы, ресейшіл. Сондықтан Украинаға көмек, қаржылай көмек дегенде әрине олар бірінші тұрып осы қарсылық көрсетіп келе жатқан ел. Енді 12 сәуірде бәрі өзгеруі мүмкін. Орбанның қарсыласы жеңіп шықса, әрине олар Украина мысалы Европаға қарай бір табан жақындай түсетін мүмкіндігі бар. Және Украинаға көмек береді Европа. Сол көмекті жеткізуде әрине дәл көршісі болғанымен Мажарстанның да өте үлкен рөлі бар. Бірақ оны 12 сәуірде көреміз. Ал енді қазір Ормұз бұғазындағы жағдай шынымен де әлемді алаңдатып отыр. Әсіресе Трамп Ұлыбританияға қарата, Германияға қарата, Францияға қарата, жалпы Европаға қарата, неге сендер Ормұз бұғазындағы жағдайды реттеу үшін көмектеспейсіңдер деп наз айтқан болатын. Жапонияға қарата тіпті, және тіпті Австралияға, жалпы Европаның елдеріне осы Ормұз бұғазын
Ормуз бұғазындағы жағдайды реттеу үшін көмектесіңдер деп мәлімдеген. Енді Ормуз бұғазындағы жағдай қалай реттеледі? Ол Иранға тиесілі мұнай транспортының теңіз мұнай жолының осы Ормуз бұғазы арқылы өтеді 20%, сондықтан бұл бұғаздың әлемдік мұнай нарығы үшін, әлемдік мұнай нарығындағы баға үшін өте құнды жер. Бұл құнды жерді әрине Иран бақылауында ұстап отыр десек болады. Қазір бұл бұғаздың жұмысы толығымен тоқтатылды. Осы соғысқа дейін, 28 ақпанда басталған соғысқа дейін бұл бұғаз дұрыс жұмыс жасап тұрған, және бүткіл әлем мұнайының 20% дәл осы бұғаздан өткен. Енді қазір Иранға жасалған, Америка мен Израильдің Иранға жасаған соққысынан кейін әрине бұл бұғазды Иран толығымен жұмысын жасатпай отыр, және бұл бұғаздан өткен кез келген мұнай танкерлерін атқылаймыз деп алдын ала мәлімдеді. Ал мұндай тәуекелге әрине ешқандай компания бармайды, сондықтан Ормуз бұғазының жанында үлкен кемелердің кептелісі байқалады. Кептеліс болғанда осы жағдайды анықтап тұр, жағдайды бақылап тұрған. Сонымен қатар Иран зымыранның сынықтары Иерусалимдегі ақш консулдығында орналасқан ғимаратқа түскені хабарланды. Жалпы Иран тарапы әрине өзінің пропагандалық телевидениесінде болсын, Иран таратып отырған хабарламада Тель-Авивті да, Израильді де жер бетінен жоқ қылғандай жойып жатырмыз, біздің ракеталарымыз, баллистикамыз сол жерге қатты тиіп жатыр деп мәлімдеген еді. Бірақ енді Израильдің бақ құралдарын оқып отырсаң, әрине бұның бәрі өтірік, ешқандай да қару тиіп жатқан жоқ, адам шығыны жоқ. Бірақ дәл Иранның 50 мыңға жоқ осы нысандары құртылғанын Жартай деген қоғамдық ұйым мәлімдеді. Яғни 50 мыңға жоқ нысан, әрине ол өте көп, бірақ Иранның оғы Израильге жетпей жатқан жайы бар. Я жетеді, бірақ адам шығыны жоқ. Мысалы, кейбір сындықтары әрине ақштың бір ғимараттарына келуі мүмкін. Өйткені бір жағынан алыс. Сонымен қатар Иран зымыранның сынықтары Израильдегі ақш елшілігінде орналасқан ғимаратқа келіп тиген, бірақ Иранға келген шығын әрине өте зор. Мысалы, Жартай деген қоғамдық ұйым бар, солардың мәліметі бойынша 46 мыңға жуық азаматтық нысан жойылған. 46 мыңға жуық. Ол өте көп. Және Иранның бақ құралдары мәлім еткендей, мысалы Израильде біз Израильдің қалаларын, Тегеранды да жер бетінен жоқ қылғандай қатты атқылап жатырмыз деп мәлімдеген еді. Ал шын мәнінде Израильдің бақ құралдары мәлім еткендей, Иранның оғы Израильге көбіне дары бермейді. Өйткені олардың қауіпсіздік өте жоғары. Мысалы, Ливандағы Хизбалла деген ұйым бар, олар Израильді өте қатты атқылау үстінде қазір. Бірақ олардың да оғы жетпейді, өйткені Израильдің қорғанысы әлде қайда мықты. Егер де Украина мен Ресейді салыстыратын болсақ, әрине Ресейдің Украинаға атқан дрондары, Украинаға атқан баллистикасы, мысалы 60 баллистика жіберетін болса, әрине солардың 50-і ұстап алады украиндықтар, 10-і тиеді. 10 деген баллистика, ол әрине өте үлкен шығын, сондықтан Украинада күніне қаншама адам өліп жатқаны осыдан. Запорожге келіп түсті, 4 адам жарақаттанды, 1 адам қайтыс болды. Оның алдында Харьковте және Киевтің өзінде де 4 адам қайтыс болды алдыңғы күні. Яғни орыстың баллистикасы бәрібір келеді, өйткені Украинаның қорғанысы Израильмен салыстыратын болсақ, әрине жер мен көктей. Израильдің қорғанысы бәрібір де мықты. Ары қарай әлемдік жаңалық, ары қарай әлемдегі жағдай қалай өрбитінін мен өз арнамда айтып беретін боламын қазақша өзімнің ана тілінде. Ал сіздердің тараптарыңыздан әрине қолдау және комментарий күтемін. Олай болса, келесі кездескенше.